Олар оңай адамдар емес. Бүгін конкретно қойып тастау керек. Бүгін қоймасақ қалайын деп тұр бәрі. До конца барамыз, түсіндіңдер ма? Мәке, мына машинамен барамыз а? Енді қандай машинамен барамыз? Дұрыстау бір машинамен бармадық па? Таң азанымен аптаның ортасында қайдан аламыз машинаны? Қалада мықты салон бар. Қандай? Альянс Трейд деген. Альянс Трейд? Любой время береді. Альянс Трейд. Жүріңдер онда, машина алайық барып. Ассалаумағалейкум. Бізге машина керек болып тұр еді. Қош келдіңіздер. Альянс Трейд компаниясында кең ауқымда автокөліктерді таңдау бар. Корея еліне жеткізіп бере аламыз. Кепілдігімен. Кореядан дейсің ба? Қалай ол? Сіз біздің списокте бар кез келген автокөлікті таңдайсыз. Жүрілген, жүрілмеген көліктер болады. Сізге оны өзінің кепілдігімен. Қанша күнде келеді ол? 20-25 күнде. 20-25 күн дейсің ба? Бізге бүгін керек болып тұр ғой. А, сіздерге бүгін керек пе? Иә. Біздің өзіміздің салонда жаңадан жүрілген, жүрілмеген көліктер бар. Енді соны қарап көрейік. Кеттік көрейік. Бұл дүниеге бәріміз қонақпыз. Сен де, мен де бір күні кетеміз. Бір үлкен ғалым айтқан екен, достарымен келіп, осындай бір қабірстанға келіп, мына кісі тіріліп келсе не дейді деген кезде, достары, бұл кісі тіріліп келсе, құлшылық жасайды, ізгі амалдар жасайды, садақалар береді деген екен. Сонда әлгі ғалым, бұда мүмкіндік жоқ, бізде мүмкіндік бар ғой деген екен. Сол себептен бізде қазір мүмкіндік барында ізгі амалдар жасап қалуымыз керек екен. Енді мынау анаңның артынан жақсы амалдар, дұға тілектер ғана барып тұрады бауырым. Бұл дүниеге бәріміз қонақпыз. Алла тағала айтқандай, әрбір жан иесі өлімнің дәмін татады дейді. Бауырым, сабыр қыл. Өз-өзіңді қолыңа ал. Жаңа айттым ғой. Анаңның артынан садақаң, ізгі амалдарың ғана барады. Соны естен шығарма. Жарайды. Бауыржан, мұңайма, уайымдама. Маңдайыңа жазылған осы екен. Анаң өте жақсы адам еді. Ана квартираны өткіз. Туысқандарың бар. Бәріміз жабылып үйлендіреміз. Не қыласың, аренда төлеп. Оданша бізге кел, бізбен тұр. Болады ма, аға? Сіздерге жұмыс барысымен келіп тұр едім. Бұрындары бұл салада жұмыс істеп көргенсің бе? Жоқ, бірақ та сіздерде істеп өз бағымды сынап көргім келіп тұр. Алло, Даки, ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Жақсы. Сіздерге қарай кетіп жатыр товар, кетіп жатыр. Болды, сіздерге кетті, барлығы жақсы. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Братан, мойкада жұмыс болса... Осы работаң бар ма? Жоқ, бір-екі күнде үйреніп кетемін. Жоқ, ренжіме бауырым. Бізде адам толып тұр қазір, мақма? Хорошо? Мына кірдеу, кірдеу, кірдеу мына. Хорошо, давай. Ассалаумағалейкум, братан. Алейкум ассалам. Братан, есімім Бауыржан болады. Сізде жұмыс іздеп келіп едім. Жұмыс жоқ інім, бізде бәрі тола ғой. Ассалаумағалейкум, братан. Уағалейкум ассалам. Сіздерде жұмыс табылмай ма? Жоқ, жоқ, жұмыс жоқ. Вообще жұмыс жоқ қой, братан? Вообще жұмыс жоқ. Жақсы, рахмет. Да ну нахуй, өзіңе көп алып қойған жоқсың ба? А? Не күлесің нахуй, мозга? А? Тыныштық па, брат? Не күлесің, мозга? Бауырым, тыныштық не болды саған? Көтіңді қысып жүр, түсіндің ба? Жақсы ма, бауырым? Жақсы. Жүр. Да, братан. От души, от души. Өзің атың кім? Бауыржан болады. Бауыржан? Қаяқтан боласың, бауырым? Қаланікі емес, братан, бір-екі күн болды келгелі. Не жұмыс, не жұмыс істейсің? Сол жұмыс іздеп жүрмін. Әлі таппадым, братан. Маған жұмыс істесем. Не жұмыс ол? Кайфовать екенбіз екеуміз. Екеуміз кайфовать етеміз. От души. Мен қасым жүресің, болды, все. Болды, болды, братан, рахмет. Ай, кетпе. Өй, 300 мың берем. Жете ма? Қай жаққа бара жатырмыз? Жүре берсейші, не аласың, бауырым? Айтам ғой. Күн ыстықта басында шапка ыңғайсыз емес па? Это стиль, братишка, стиль. Не жұмыс жасаймын сонда, братан? Аз білсең, көп ұйықтайсың, бауырым. Қазір осында күте тұр, я. Мен қазір бір кіріп шығайын. Чё там, саған қанша ақша беріп қояйын? Не ақша ол, братан? Кәдімгі ақша? Главный ақша берсең болды емес пе? Бұндай ақшаң керек емес маған. Ұрым деп басында айтпайсың ба? Бүгін бүкіл уақытымды алып. Сен сияқтылардың талайын көргенмін. Бұндай тірлікпен де айналыспаймын да. Рахмет, керек емес маған бұндай ақша. Ей! Қайда, қарындас? Сіздер екі екеусіздер ғой, жүре беріңіздер. Екеу болсақ қайтейік, отырасай, алып қашып кетпейміз ғой. Уайымдамаса, қарындас, отырсай, смело, жетіп тастаймыз ғой. Жүр, есікті ашып берейін. Жігіттер, не болды? Бара бер деді. Ренжімеңіз, қарындас. Бұндай ақымақтар қазір толып жүр. Айып етпесеңіз, такси ұстап берейін өзім. Есімім Бауыржан болады. Аружан. Жаңағыдай ақымақтар кешке көп жүреді. Абайлаңыз. Жұмыстан шықтыңыз ба? Адрес қандай еді? Ғани Мұратбаева 54. Аға, Ғани Мұратбаева 54. Болды, хорошо. Жоқ, Аружан, мен өзім төлеймін. Әуре болмаңыз. Жақсы, рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Кеше, прикинь, угловойдан қадап кетті ғой. Әйтпесе бүгін шашлик жеп отыратын едік деген. Шашлик жеймін деп хаям жеп қалма бір күні. Қойсай соны, не қыласың? Түбіңе жетеді сол сен. Все, братан, қоямыз. Жердің астынан іздесеңдер де табыңдар, түсіндіңдер ма? Болды, мәке. Тағы сіз бе? Не істеп жүрсіз? Мен жұмыстан жүргем. Жұмыспен, еще гүлмен. Иә, мына сізге. Рахмет. Сізге кешегі жағдайдан кейін охрана керек емес па деп? Жоқ, мен сізге беретін ақшам жоқ. Жоқ, маған ақша керегі жоқ. Тек маған обед беріп тұрсаңыз. Жарайды, қолыңыз бос болса, серуендеп кетсек. Жарайды, бірақ ұзақ емес, иә? Суды алыңыз, мәке. Хлордың иісі шығып тұр ма? Иә. Фильтр орната алмайсың ба? Ой, фильтр мәке, 500 мыңнан басталады. Қайсы бірін орнатып жүрмін? Аңсар Аква деген фирма бар. 140 мыңға мощный фильтр әкеліп береді. Тура заводтың бағасымен сатады да олар. Сапасы да дерзкий. Қазір звондайықшы, сені орнатамыз. Біздің аппараттың артықшылықтары бағасы ең арзан Қазақстан бойынша және сапасы өте жоғары. 6 сатылы сүзгіден өтеді. 12 литр танкер бачогы бар. Бұл неге арзан, братан? Ана жақта бағасы 500 мың, 600 мыңнан басталады деп жатыр. Біз прямой заводтың бағаларымен сатамыз. Гарантия бар ма? Гарантиямыз 3 жыл. 3 жылдың ішінде кез келген заты бұзылып қалатын болса, тегін түрде келіп жөндеп береміз. Және де 24/7 қалаған кез келген уақытыңызда хабарлассаңыздар, келіп орнатып береміз. Қалай екен? Мықты, мықты, мәке. Айырмашылығы бар ма? Әрине бар, мықты. Суды жұмсартып жүреді, Ерекше ғой. Аңсар Акваға тапсырыс береміз. Бағасы да, сапасы да өте керемет. Күтеміз. Қанат, сенен басқа ол ешкім істемейді, білесің ба? Мәке, мен емес. Сенің тірлігің ғой, сенен басқа ешкім істемейді деп тұрмын мен. Мәке, мойындасай. Мен емес, Мәке. Мына мойындадыңдар еді. Кеттік, тастаңдар. Қызым, шайың дайын ба? Иә, кел, кел. Сабағың қалай? Жақсы. Бірақ маған туфли керек еді, әке. Туфли? Ана туфлиң ескіріп қалды ма? Иә. Жарайды, 2-3 күнде әперемін онда. Әке, шаршадыңыз ғой, демалсаңызшы. Шаршаған жоқ. Бәрі жақсы. Қазір барасың ба сен сабаққа? Иә. Не, ашайын есікті. Отыра бер. Мен өзім ашам, қызым. Маған келіп тұр ау деймін біреу. Ой, шіріп жатыр. Иә, бәрі жақсы. Келе жатырмын, келе жатырмын. Сот орындаушы Сейлибатов. Сіздер кредит төлемеген уақыт өтіп кетті. Тез үйді босатыңыздар. Сәке, қазір ұлым мен қызым бар үйде. Мен қайда барып тұрамын? Көшеге барып тұрасыз ба? Сәке, қазір көршіңізде барып тұрасыз ба? Білесіз ғой, квартирада қымбат, Сәке. Сәке, бір мүмкіндік беріңіз. Жігіттер, жігіттер, сәл не қылыңдаршы. Адамгершілік жасасаңдаршы. Сәке. Алло, Бауыржан, үйге келе аласың ба, өтініш? Иә, көмегің керек болып тұр. Қазір бол. Аға, шын айтамын, айып етпеңізші. Короче, саған бір апта уақыт. Бір аптаның ішінде тауып бересің. Болмаса көшіріп алып кетеміз. Понятно? Болды, аға. Барын тауып реттестіріп беремін, аға. Міне, алып кіре беріңдер, міне. Қызым, ішке кіргізе беріңдер. Балам, сен кімсің? Аты кім? Аға, мен Аружанның досымын. Ой, ана госслужбаның адамдары не үшін ұрып жүрсің? Басың бәлеге қалады ғой ертең. Ой, аға, госслужба ма, не болса да, адаммен мал сияқты обращение ұстамау керек қой. Кішкентай баланы итеріп жатыр ғой. Ол жағы дұрыс. Жүр, алып кір. Ой, мына алыңдар, стол, мына кіргіз. Қимылдамай қалдыңдар. Осыдан 5 жыл бұрын әкем анамды емдету үшін мына үйді залогқа қойып кредит алған. Бірақ әкем қанша ауыр жұмыс жасаса да әлі қарыз өтеп қоя алмай жатыр. Бәрі бұл жерден кету керек сияқты. Осыдан 3 жыл бұрын анам өмірден өтті. Сені де ойлап қойдым. Кімге хабарласамын дедім, саған хабарластым. Сен ренжіме. Сен ақша жағын уайымдама. Сендер бұл үйде қалуға тиіссіңдер. Мен міндетті түрде ақша тауып алып беремін. Менен бір хабар күт. Сен ең басты уайымдама. Өкінішке орай сізге отказ келді. Мүмкін қандас жаңа суммадан аздау жазып көреміз? Бір аптадан кейін келіп көрсеңіз болады. Қазір мүлде болмаймыз онда? Жоқ. Жақсы, рахмет. Сау болыңыз. Срочно сөйлесу керек деймін, братан. Алло, ассалаумағалейкум, братан, қалай жағдай? Мен ғой Баха. Братан, сендердің балдарың осы жақта отыр. Аха, все, давай. Братан, маған срочно ақша керек. Ақша бәріне керек қой. Братан, маған тез арада ақша табу керек. Осы жолы не айтсаң да, любой жұмысын істеймін. Любой дейсің ба? Бір бала қарай алмай жүрсіңдер ма? Ай, блядь, адам болмайсыңдар сендер. Ары қарай іздестіруді жалғастыра беріңдер. Жарайды, Мәке. Что там? Машина дей аласың ба? Конечно. Мәкең өзіңде ма? Иә, өзімде. Сигарет қойшы. Жарайды, қазір ескертемін. Құжаттар ма? Міне. Мәке, бола ма? Иә. Сейіл келіп тұр. Кірсін. О, Мәке, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Ай, Мәке. Кетерсіз. Мына құжаттар. Жұмыстан келіп отыр. Жақсы, Мәке. Мәке, оны тортқа қойып қойдық. Екеуі біздікі. Біреу уақыт сұрап тұр. Тыныш па? Ақшасын бір апта тауып беремін дейді. Сейіл, қашаннан бері адамдарға жандарың ашиды ма оған? Осы күнге дейін таппаған ақшасын бір аптада табады деп ойлайсың ба? Сосын жердің құжаттарын дайындап қойдым, ақшасын не істеймін? Реквизит жібереді саған, соған аударып жібересің. Жақсы. Жақсы. Бұл жерде не істейміз, братан? Қазір көресің. Баука, қыздар шақырайын ба? Че там, а? Ши, ши! Баука! Ішпейсің ба? Ішпейсің ба? Иә, інім, біздің жігіттерді қырып жіберіпсің. Біздің балдарға анау-мынауын тісіп атпайтын еді. Немен айналысасың? Сол қалада таксовать етемін. Әрі спорт. Жақсы. Сен бізге келсең жұмысқа. Не қыласың ол жақта таксовать етіп? Жоқ, аға, рахмет. Мен адал жолмен таксовать етіп, бала шағамды асырап жүрген адаммын. Жақсы, красавчик. Ренжімеңіз, аға. Братан, ақша бересің бе, бермейсің бе? Қандай ақша? Бля. Жалпы өзің кім екенін білесің бе сен? Не понял. Ей, сен жерлердің кесірінен әрбір қазақ қаңғырып жүр, білесің бе? Сен ақшаң көп екен деп әр жерде қыдырып, ішіп жүре бер. Ал мына жақта адамдар қаңғырып, далада өмір сүре берсін. Сендейлерді кім дейді білесің бе? Мейірімсіз, жаны ашымайтын адам дейді. Маған ше? Маған кім жан ашиды? А? Осыдан 2 ай алдын басымда ісік пайда болған. Әке шешем мен емдетем деп апармаған жер жоқ. Корея, Америка. Жазылмайтынын түсіндім де өзім үйден кетіп қалдым. Әке шешем менен басқа баласы жоқ. Ал мен қалағандай өмір сүргім келеді. Білмеймін, бірақ қашан кетіп қалам? Бүгін ба или ертең ба? Мәке. Иә, жігіттер. Іздестіру жалғастыра берейік па? Жоқ, рахмет. Тоқтата салыңдар іздестіруді. Мәке, хабар бар ма? Табылды ма? Білесің бе? Менің қолым қанша ұзын болғанымен баламның еміне ештеңе істей алмай жатырмын. Мәке. Өзімнің әлсіз, қауқарсыз екенімді түсіндім. Олай демеші, өтінемін. Бәрі жақсы болады бізде. Баука, білесің ба? Мен кішкентай кезімде ұшқыш болуды армандайтынмын. Сол арманыма кішкене жақындаған сияқты. Адам өмірлік жолы аяқталған кезде ұшады дейді. Сол рас па? Соған сенесің ба? Әрине сенемін. Арман, мүмкін мен сенің жағдайыңды түсіне алмаспын. Сенің ойыңды да өзгерте алмаймын. Бірақ та сенің отбасың бар. Әке, әке дей берейін десем, әкеммен сырласып көрмеген. Анам жақында дүниеден озды. Анам дүниеден озған кезде маған мына өмірде бүкіл әлемнің жарығы өшіп қалғандай сезілді. Бірақ та мен бұл өмірде түсінгенім, әрбір адам бұл өмірде жолаушы екен. Арман, сенің ата-анаң бар. Менен гөрі Сені бағалайтын да, түсінетін де ата-ана. Күтіп. Сен жеткізіп салайын ба? Әке келді. Жүр. Жүр, жүр. Қалайсың? Неге көрінбей кеттің? Телефонға хабарлатсам алмайсың. Аружан, ренжімеші. Қолымнан келген барлығын жасадым, бірақ ақша таппадым. Қалай сонда? Сен емес па? Не мен емес? Сенің атынан ақша беріп кетті ғой. Неге таңғалып тұрсың? Жай. Мен қазір келейін. Ренжіме, ә? Кореядағылармен тағы да сөйлесіп қойдық. Сені алып келсін деп жатыр. Бардық қой, анашым. Результат жоқ. Тағы барамын. Балам, бұл жолы мүлдем басқа мамандар екен. Бәрі мақтап жатыр. Өтінем, балам. Осы жолы мен үшін барша. Жарайды, анашым. Сіз үшін барамын. Сен дәріңді ішетін уақыт болды. Мен барып алып келейін, е? Қалайсың, братан? Ренжіме. Соңғы кезде уақыт болмай келе алмадым. Бір ай уақыт өтіп те келмегеніме. Ренжіме, братан. Шөптерің өсіп кесіпті. Братан, бұйырса ұлды болам. Есімін кім қоям білесіз бе? Әрине. Есімін Арман қоям, братан. Енді көп келмей кеткеніме ренжіме. Енді жиі-жиі келіп тұратын болам.